құрылыс сапасы қатаң бақылауда болуы тиіс себебі соңғы кезде сапасыз жүргізілетін құрылыстарға айтылар сын көп оған қоса қазынадан қарастырылған құруар қаржы мақсатты жұмсалуы керек облыс әкімі бердібек сапарбаевтың қалғымен өткен кеңесте құрылыс жұмыстарына бөлінген қаржының игерілу барысы сараланды оған жауапты басқарма басшылары аудан әкімдерімен қатар тиісті мердігерлер қатысты аймақ басшысы құрылыстың мерзімі мен сапасына конкурстардың кеш өткізілетінін сынға алып жобалық сметалық құжаттардың әзірлеудегі олқылықтарға қатысты бірқатар ескертпелерін білдірді ең бастысы құрылыс жөндеу жұмыстарының мерзімінен бірге сапасында айрықша назарға аударылуы керек бұл ретте құрылыс материалын өндіретін зауыттардың жүктемесін арттыру маңызды қадағалауды күшейтіңіздер қаржы толығымен игерілу керек деді бердібек сапарбаев тиісті облыс әкімінің орынбасарлары мен жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді рзпеределвайе жобалық сметалық құжат жүз мәрте қайталанып жасалады сіздерге қанша рет қайтуға болады өз. екі аумақтың жобасы бірдей екі мектеп соғылды біреуі арайда екіншісі барысқанда. екеуі де алты орындық бірінің жобалық сметалық құжаттамасы 1 миллиард 200 жүз миллион теңгеге жасалса ал екіншісінікі екі миллиардқа жасайды адам деген ойлау керек қой жауапкершіліктен қорықпайсыздар ма ертең осы үшін басыңызбен жауап бересіздер неге айырмашылық жарты миллиардқа асып кетеді соның өзін үш ай уақытта жасайсыздар не қалалық әкімдік не жауапты басқарма білмейді осы үш мектепті салу үшін ақшаны қалай алғанымызды білмейсіздер ауздарыңызға әкеп берген дайын асты жұта алмайсыздар техникалық бақылау жасау деген соншалықты қиын нәрсе ме басқарма техникалық қадағалау жасауға қауқарсыз деген не сұмдық